28 маусым қасиетті Құрбан айт мейрамы басталады. Ол мұсылмандардың басты діни мерекелерінің бірі. 3 күн ішінде құрбандық шалынып, қайырымдылық жасалады. Бұл күндері барлығы бір-біріне ақ ниетпен жақсылық жасап, қоғамды мейірімділікке шақырады. Құрбан айт мұсылман ағайын үшін мейірімділік пен ізгі ниеттің мерекесі. Араб тілінен аударғанда құрбан жақындау деген мағынаны білдіреді. Яғни адам жақсы істер жасау арқылы тазарып, сол арқылы Аллаға жақындай түседі. Жалпы мұсылмандардың барлық мерекелері бүкіл адамзаттың бейбітшілігі мен келісіміне бағытталған. Құрбан айт деген сөз ол Аллаға жақындау деген мағынаны білдіреді. Яғни сол күні момын мұсылмандар құрбан шалып, қан шығарып, Аллаға жақындайды. Отбасыларына, мал жандарына береке жақсылық тілейді. Құрбандық айт намазынан кейін шалынады. Малдың сау болуы шарт. Кей жағдайларда түйе, ешкі немесе сиырды құрбандыққа шалуға рұқсат етіледі. Құрбандық шалынғаннан кейін еттің бір бөлігі сол адамның өзінде қалады, ал қалғанын көршілері мен мұқтаж отбасыларға таратады. Құрбан шалу кімге міндет? Құрбан шалу жағдайы бар, мынау зекет беруге шамамен өзінің қажеттілігінен бөлек 1,5 миллионға жуық қаржы деңгейі бар адам құрбан шалу оған міндет болады. Және де соның бір бөлігін мұқтаждарға береді. Құрбан 2023.kz сайты елімізде 4-ші жыл жұмыс істейді. Онда әрбір ниет білдіруші құрбандық шалу үшін өтініш қалдыра алады. Рәсімді мешіт қызметкерлері арнайы бөлінген орындарда өткізеді. Барлығы бейнетаспаға түсіріледі. Осыдан кейін еттің 1/3 бөлігі құрбандық шалу рәсімін жасаған адамға жіберіледі, ал қалғанын мұқтаж жандарға таратады. Ол жерге мысалы құрбан шалуға уақыты жетпейтін немесе оны ұйымдастыруға кішкене қиындық тудырған кісілер тапсырыс береді. Сол жерде мысалы әр өңіріне кіреді, Абай облысына шалғысы келсе кіреді, сол жерде Абай облысы бойынша малдың бағалары тұрады. Ірі қара, қой, ешкі сияқты. Өзі таңдайды, таңдағаннан кейін оған арнайы есеп шот көрсетіледі. Сол есеп шотқа отырып қаржы аударады, және де оған жауап ретінде қаржы түскен баяндалады. Құрбан айт ораза аяқталғаннан кейін 70-ші күні басталып, 3 күн бойы жалғасады. Бұл күндері әр мұсылман күнәлардан тазарып, түзу жолға түсу үшін әрекет жасайды. Құрбандық шалушыларға Жоламан базарындағы қасапханада жағдай жасалған. Арнайы орын барлық санитарлық талаптарға сай. Рүстем Қайратұлы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.